негізі тауып қойған Антони ван Левенгук деген ғалым бар. Бірақ оған ол жасуша деген атауды бермейді. Ол оған жануар деген атауды береді. Сосын оның достары, жаңағы ғалымдар айтады, сен құласың ба деген сияқты. То есть жасуша жануар деген үлкен болады ғой деп. Сөйтеді ол жұмысын тастап өзінің микробиологиясымен дальше айналыса береді. Бірақ 1665 жылы Роберт Кук осыны жасуша деген атауды беріп, осындай өзіне бүкіл славаны алып кеткен екен. Жақсы, енді жасуша ол бізде кез келген тірі ағзаның тіршілік белгілерін сақтайтын ең кіші құрылымдық бөлшегі. Так, енді бізде жасушаны зерттейтін ғылым. Жасуша дегеніміз негізі ол бізде орысша айтқан кезде клетка, ағылшынша айтқанда cell, Енді бұл бізде жасушамыз, бұны зерттейтін ғылым цитология деп аталады. Неге цитология? Өйткені цит дегеніміз цитологи ағылшынша, латынша болмаса, латынша аударған кезде бұл тоже жасуша деген мағынаны білдіреткен. Цит жасуша, логос ғылым, яғни жасушаны зерттейтін ғылым деген сияқты. Енді бұл адам негізінде денесінде бір ғана жасуша болса, оны біз бір жасушалар деп атаймыз. Яғни қарапайымдылар алдында қарастырған. Ал бірнеше жасушадан тұратын болса, оларды біз көп жасушалар деп атайды екенбіз. Мынау сол біздің Роберт Кугіміз 1665 жылы жаңағы сабақ қабығының тос қабатынан тапқан. Левенгук, Антони ван Левенгук. Так, келесі. Жасуша органоидтарының құрылысы. Енді біз бірінші жасушаның қабырғасымен танысып алсақ, жасуша қабырғасы деген болады. Яғни ол мына жердегі келесі суретте мінекей. Міне осындай бізде жасушаның қабырғасы болады. Мына жерде оның суреті жоқ екен, сыймай қалған шығар енді. Осы жасуша қабырғасы, яғни сыртында тұрған жасушаның, жасушаның сыртында тұрған, сыртын қаптап тұрған, мысалға біздің сыртымызды қаптап тұрған тері сияқты, оларда қабырғасы деп аталады екен. Жасуша қабырғасы немесе оны матрикс деп атаймыз. Осы матриксы бізде неден тұрады? Бұл неден тұрады екен? Целлюлоза деген заттардан тұрады. Целлюлоза, гемицеллюлоза, пектин заттардан тұрады. Яғни бұл бізде көмір сулардан тұрады екен. Былай, яғни біздің теріміздің структурасын қарайтын болсақ, жаңағы эпидермис, жаңағы дерма, және де бізде гиподерма немесе шеласты май қабаты деген сияқты қабаттар болады ғой. Сол секілді жасушаның да өзінің қабырғасының қабаттары болады екен. Оны біз матрикс немесе жасуша қабырғасы деп атайды екенбіз. Оның негізгі заттары целлюлоза, гемицеллюлоза және пектин заттардан тұрады екен. Так, балалар қатып қалған жоқ па? Аружан Құралбайдың сообщениесі андай домалақ болып тұр да менде. Жақсы. Енді қызметі бұл қабырғаның именно жаңағы сыртынан жауып тұрған, жасушаның сыртынан жауып тұрған заттың, яғни матриксінің қызметі ол қолайсыз жағдайлардан қорғау. Яғни біреу ұратын болса, бұны келіп, немесе тағда бірдеңе тығып алатын болса деген сияқты. Және тіректік, мықтылық, тасымалдық, яғни бұл зат тасымалына қатысады екен. Яғни заттарды өткізіп тұр. Буферлік қызмет атқарады. Буферлік деген қызмет дегеніміз не деген сияқты сұрақ туындауы мүмкін сіздерде, арасында қатады дейді. Жоқ деп, қатып жатқан жоқ дейді. Онда жалғастырамыз. Балалар, буферлік қызмет дегеніміз не? Кім біледі? Буферлік дегеніміз не? Бұл химияға қатысты кішкене. Тасымалдық сияқты дұрыс айтамыз. Тасымалдық және жалпы иммунитет деген сияқты дұрыс айтасыз. Негізі екі вариантта да қарастыруға болады. Мысалға бізде қанның түйіршікті элементтерін буферлік қызмет атқарады деп атаймыз. Олар бізде иммунитетті сақтап тұр. Былай қарасаң зат тасымалына да қатысып тұр. Яғни бұл тасымалдық деген сөзді де білдіреді.
Жақсы, сонда бұл жасуша қабырғасы немесе матриксы қолайсыз жағдайлардан қорғайды екен, тіректік қызмет атқарады екен, тасымалдық және буферлік типте келіп қалуы мүмкін. Енді цитоплазмалық мембрананың астында орналасқан бұл қалың қабаты. То есть, яғни бізде жасушаның мембранасы ғой, енді былайша айтқан кезде осы цитоплазма болады ғой ішінде уже дальше, цитоплазма болады. Осы цитоплазманың сыртын жауып тұрған қабат екен, сонда. Және де бұл бактерия қабырғасында да болады. Бактерия қабырғасында бұны біз мурин деп атаймыз. Өйткені бактерияларда білесіздер, сыртын қаптап тұрған қалың қабаты болады. Сол мурин бізде болашақта боялатын болады, түске бояған кезде. Ол бізде жаңағы грамм оң бактерия, грамм теріс бактерия деген тақырыптарды өтеміз бұйыртса. Грамм оң, грамм теріс, сол кезде көресіздер. Яғни олардың қалай боялатынын мінекей мына жерде айтылған екен. Бактерия штамдары қатты қабықшасының құрылысына байланысты грамм оң және грамм теріс деп екіге бөлінеді. Бұл олардың антибиотикке сезімталдығын анықтайды. Ол бізде, яғни мурин деген қабат, жаңағы матриксы, ол бізде боялатын болады. Күлгін түске деген сияқты. Так, енді балалар, бізде жасушада жаңағы матриксінің қабырғасының жалпы мембранасының болмаса қанша қабат бойылуына да байланысты сұрақтар келеді. Яғни олар бізде мембраналы болуы мүмкін, то есть бір ғана қабаттан тұруы мүмкін, және қос мембрана, яғни екі мембранадан тұруы мүмкін, және вообще мембрана жоқ болуы мүмкін. Бұны біз қалай жаттап аламыз? Қазір мен сіздерге бір лайфхак айтамын. Мына жерге ядро жатады еще. Да, қараймыз. Енді бізде қос мембраналы деген сөз, ол бізде екі үйден тұрады деген сөз. Қос мембрана бұл бізде ядро, митохондрия, пластид. Бұны сіздер япырмай деп жаттап алсаңыздар болады. Қос мембраналарды, яғни екі мембранадан тұратын органоидтарды япырмай. Неге япырмай? Себебі ядро, пыр ол бізде пластид, май ол бізде митохондрия деп жаттап алсақ болады екен. Так, келесі. Ал енді мембраналы органоидтарды біз қалай жаттаймыз? Мембраналы органоидтарды біз бұларды былай жаттаймыз. Лизосома, Гольджи, эндоплазмалық тор, бұлар бізде цистерна деген сияқты заттардан тұрады. Цистерна. Ал мынау лизосома осы бізде Гольджиден шығады екен. Яғни лизосома қайдан пайда болды деген сияқты сұрақ келуі мүмкін. Сол кезде былай жауап береміз. Ол Гольджи жиынтығынан пайда болған. Лизосома өзі туыла салған жоқ, ол Гольджидан пайда болып тұр. Оның папасы немесе мамасы Гольджи болып тұр. Сонда ол бізде осы үшеуін жаттап аласыз. И лизосома ол бізде жануарда, ал өсімдіктерде ол как вакуоль ретінде жүреді. Сонда вакуоль, міне осы төртеуін жаттап алдыңыз. И плазмалық мембрана, то есть ол бізде плазмалық мембрана бір қабаттан тұратын кәдімгі мембрана қабаты. Ал мембранасыз деп отырғанымыз не? Мембранасыздарға рибосома, жасуша орталығы және микротүтікшелер жатады. Осы үшеуі, яғни мына екеуін жаттап алсаңыз, мынаны жаттаудың қажеті жоқ. Немесе мынау мен мынаны жаттаңыз, сонда мыналар қала салады. Сол кезде оңайырақ болады сізге. Так, бір қайталаймыз. Қос мембраналы япырмай, то есть ядро, пластид, митохондрия. Ал мембраналылар ол бізде цистернадан тұрады, значит эндоплазмалық тор, Гольджи жиынтығы. Гольджи жиынтығынан лизосома пайда болған. Ал лизосома ол бізде өсімдіктерде болса, ол как вакуоль ретінде жүреді. Сонда осылай жаттап алсаңыздар болады екен. Так, әрі қарай жалғастырамыз. Бізде бізде жасуша мінекей бағана айтып кеттім ғой, жасуша қабырғасы мінекей пектинді заттардан тұр, пектин деп тұр. Целлюлоза, мінекей целлюлозалардан тұр, және де гемицеллюлозалардан тұр. Гемицеллюлоза мына жерде жасылмен көрсетілген. То есть бұны біз 3D форматта былай ашып қараған кезде осындай заттан тұрады екен. Қазір алдағы уақытта біз еще жасушаның видеосын қарайтын боламыз, егер де уақытымыз жетіп жатса. Так, енді саңырауқұлақтың жасуша қабырғасының негізгі компоненттері. Біз бағана айтып кеткен балдар жаңағы бактерияда ол бізде не болды? Бактерияларда мурин деген зат болды. Мурин ол бізде тоже көмірсу деп айтқанмын. Полисахаридке жатады. Ал енді саңырауқұлақтарда хитин және глюкан деген заттан тұрады екен. Яғни саңырауқұлақтың біз құрылысын қарастырдық алдында, айтып кеттік, ол бізде жеуге жарамдылардың емені, мысалы көп жасушалар жеуге жарамдылары, мысалға ол бізде жемісті денеден тұрады, то есть ол қалпақша мен түбіртектен тұрады дерге. Енді осының ішіне үңілетін болсақ, оның бізде жасушаларының қабырғасында хитин деген зат болады. Хитин ол бізде көмірсу. Сондықтан да осыған да байланысты хитин болғандықтан олар бізде жануарға жартылай ұқсас. Және глюкан деген зат болады. Глюкан деп отырғанымыз ол бізде күрделі
көмірсу болып табылады. Күрделі көмірсу тоже глюкан, яғни глюкозаның күрделенген формасы деп айтсақ та болады. Осында екі заттан тұрады екен. Енді глюканның өзі неден тұрады дейтін болсақ, ол Д-глюкоза мономерінен тұрады, мінекей полисахаридтер. То есть бізде глюкозаның Д-глюкоза деген бар. Именно глюкозаның ішінде бөлінеді альфа, бета, Д деген сияқтылар. Соның ішінде осындай Д-глюкоза, яғни Д-глюкозалар жиналады екен да, бірге. Д-глюкозалар көп болып жиналады екен бір-біріне. Д-глюкоза плюс Д-глюкоза тағы да бірнешеу, сөйтіп жиналады да, олар бізде осы глюкан деген затты түсеткен. Ал бұл глюкан қайда кездеседі десе, жасуша, яғни саңыраулақтың жасушасының қабырғасында болады деп айтасыздар. Келесі балдыр қабықшасы. Балдыр қабықшасы ол бізде полисахаридтерден тұрады. Полисахаридтерден именно глюкозамен және тағы да басқа қосылыстар қосылады да, и ол бізде полисахаридтерден тұрады. Ал диатомды балдарлардың қабырғасы, диатомды дегеніміз ол бізде сасық суда жинақталып қалатын балдарлар бар ғой. Именно бір каналдарда болады сасып тұрады сулар, немесе канализация мысалға, сол жерде бізде диатомды балдарлар дамиды. Жап-жасыл болып андай ше. И оның сыртында бізде болатын кремнезем деген зат. Кремнезем ол бізде бір андай ұнтақ сияқты болады. Ұнтақ сияқты болып келеді. Так, балалар түсінікті болып жатыр ма? Бір кері байланыс болса. Кремнезем деген ол бізде ақ ұнтақ сияқты болып келеді. Именнандай тұз ба, ұн ба, білмеймін енді. Ұнтақ өлшемі сондай болып келеді. Так, келесі біз өсімдік жасушасының енді қабырғасына келетін болсақ. Біз жаңа жалпы айтқан едік. Енді өсімдік жасушасының қабырғасының негізгі компоненттеріне бізде қаңқа, матрикс және құраушы заттар жатады. То есть мынау бізде тұрған қаңқасы болып табылатын болса, мына жер бізде матрикс болып табылады, и және де құраушы заттар деп отырғанымыз мекенадай микрофибрилалар, то есть микротүтікшелерден тұрады. Мінекей мынау бізде астында плазмалық мембрана тұр. Одан кейін бізде мына жерде пектинді заттарымыз, потом гемицеллюлозаларымыз, целлюлоза болуы мүмкін мына жерде еще. И плюс миофибрилаларымыз болады, микрофибрилалар болмаса. Осындай заттардан тұрады екен. Өсімдік жасушасында самый главный ол бізде целлюлоза. Неге целлюлоза? Өйткені целлюлоза ол бізде бүкіл өсімдіктердің жасушасының қабырғасында болады. Ол бізде вообще қорытылмайды, дұрыс айтатын болсақ. Сондықтан да мына сиырлар постоянно аузын шайнаңдатып тұрады. Неге? Потому что бұл целлюлозаны қорыту қиын болады. Сондықтан да олар постоянно шайнап жүреді. Так, енді бірақ целлюлозаны жеп отыруымыз керек иногда, но не часто, то есть часто жей беруге де болады, бірақ көп мөлшерде емес. Так, микрофибрилдер. Бұл бізде микрофибрилдер дегеніміз сутектік байланыстың түзілуіне байланысты негізгі заттарға және матриксқа еніп орналасқан целлюлоза молекулалары берік болу үшін дейді. То есть бұл бізде именно сутектік байланыстардың түзілуіне деген сөз. Сутек дегеніміз H. Осында бізде H деген водородный связьді түзуге қатысады екен, және де бұл жерде целлюлозалардың мықты орналасуын қадағалайды екен. Яғни целлюлозаларымыз ыдырап кетпеуін. Сондықтан да бұл микрофибрилдер өте көп болады. Көріп тұрғандарыңыздар өте көп штукалар, мына жерде өте көп. Чтобы өсімдік жасушасы просто так жел тұрған кезде ұшып кетпеу үшін, жапырақтар, шөптердің бәрі ұшып кете бермеу үшін, ол сондай мықты болып орналасқан. Себебі бұлардың құрамында микрофибрилдер бар. Ниттер сияқты кішкентай. Жасуша қабықшасының матриксы. Кремнезем не атқарады деген сұрақ келіпті. Қазір балалар сұрақтарыңызды әдемі осы жазып отырыңыздар стикерлерге. Қазір соңынан жауап беретін болам. Қазір мен ойын бөлініп кетеді то. Так, жасуша қабырғасының матриксы жалпы массаның 60%-ын құрайды. Ол микрофибрилдер арасында кеңістікті толтырып тұрады. Яғни осы 60%-ды құрап тұрған бізде сонда не екен?
микрофибрилдеріміз екен, иә. Так, матрикстің негізгі компоненттері. Енді матрикстің жалпы өзіне келетін болсақ, мына бөліктің бәрі матрикс деп айттық. Бұның бөліктерінде пектин және гемицеллюлоза болады. Кемнеге көріп тұрғандарыңыздар, пектин және гемицеллюлоза. Осындай заттардан тұрады екен. Так, келесі. Өсімдік жемістерінде көп мөлшерде болады именно осы пектин заттарымыз. Олар сондықтан да бізде қатты болып келеді. Одан бөлек бізде лигнин деген болады. Лигнин деген зат не ол? Лигнин бұл бізде ағаш сүрегінде болатын көміртегі мол органикалық заттар. Яғни бізде өсімдіктің ертең қарастыратын боламыз. Мынадай өзегі, сабақтың құрылысын, ішкі құрылысын қарастырған кезде ең ортасында бізде өзек деген болады. Өзектен кейін жүретін бізде жаңағы сүрегіміз, сүректен кейін камбий, потом жаңағы өң, тоз, қыртыс кете береді. Енді қараймыз, сүрек деген қабатта именно болатын көміртегі мол органикалық заттарды өзіне жинап тұрған заттарымыз лигнин деген яғни зат екен. Бұл лигниндеріміз целлюлоза талшықтарын өзара біріктіретін цемент сияқты зат болып табылады. То есть целлюлозаларымыз мына жерде тұрды ғой, жаңа айттым ғой. Мына жерде гемицеллюлоза, целлюлоза, это не важно. Осындай мысалға тұрады, жап-жасыл болып, немесе сары болып мына жердегідей. И оларды бір-біріне біріктіріп тұрған, яғни бір-біріне біріктіріп тұрған цемент сияқты зат арасындағы, яғни связка. Былайша айтқан кезде сондай связка ретінде лигнин деген зат қолданылады екен. Бұл өсімдіктердің сүректенуіне жауапты. Сүрек деп отырғанымыз бұл басқаша ксилема балалар. Ксилема. Так, енді яғни бұл бізде өсімдіктердің сүректенуіне жауапты екен. Лигнин деген зат көміртегі мол органикалық зат болып табылады екен, және целлюлоза талшықтарының арасын бір-біріне байланыстырып тұрады екен. Яғни өсімдіктердегі зат именно. Сүректену. Енді сүректену не үшін керек деуіңіз мүмкін? Неге ол сүректену керек? Өзек это понятно. Өзек ол бізде бүкіл органикалық заттарды жинайтын тура орталығы центрі. Ол то есть өзегі именно бізде қысты күні мысалға өсімдіктердің жапырақтары түсіп қалатын болса, өсімдіктердің жапырақтары түсіп қалатын болса, келесі жылы ол өліп қалды деген сөз емес қой, ол қайтадан көктемде көктейді. Ол бірақ қысы бойы қалай өзінің күнін сүріп жатыр, дала деген суық. Ол сол кезде именно осы өзегіндегі заттарды бүкіл жинайды екен да, органикалық заттардың бәрін қыс бойы қорек етеді екен. Ал енді сүректенудің маңызы ол бізде жасуша қабырғасының беріктігі, су өткізбейтін қабілетін арттырады. То есть мына сүрек қабаты ол бізде суды яғни өткізбейді. Суберин деген затты қазір айтатын боламыз алдағы уақытта. И ол бізде судың бәрін яғни өткізе беретін болса, мысалға онда жемісіміз тәтті емес болып қалады, өсімдігіміз слишком өсіп кетуі мүмкін, немесе тағы да басқа әртүрлі жағдайларға алып келуі мүмкін. Яғни осындай өзінің бізде қабаттары болады екен. Жасуша қабықшасының көбінесе сыртқы бетіне жиналады. Бұл бізде кутин, суберин және балауызды заттарымыз. Яғни жасушаның сыртында жиналатын, ол бізде балауызды енді күнде көріп жүрген шығарсыздар, майлы. Кейбір өсімдіктердің жалпы сыртын ұстап көретін болсаңыз, майлы болып тұрады. Жапырақтарды тастасаңыз майлы болады. Ал енді кутин, суберин туралы қазір енді айтатын боламыз. Так, енді Сұлтан Азамат қатып қалып жатыр дейді. Сұлтан, сенде ғана қатып тұрған сияқты, қалған оқушыларда қатып тұрған жоқ ау. Так, енді бұл жерде субериніміз бізде жасуша қабықшасының ішкі қабатында тоздану процесі нәтижесінде жинақталған зат. Мүлдем су өткізбегендіктен құрамы тез өліп, бос кеңістік ауамен толтырылады. Яғни бағанағы айтқанда камбий одан кейін өң тоз деп кеттік қой, мысалға мына жерде тоз қабаты деп алатын болсақ, осы тоз қабатына жауап беріп тұрған суберин екен. Яғни тоздану процесі нәтижесінде жинақталған зат. Ол су өткізбейді, бұл құрамы тез өліп қалған, су өткізбегендіктен де бос кеңістіктің бәрі ауамен толып тұрады. Яғни тоз дегеніміз қандай қызмет атқарады? Сонда оттекті ғана өткізеді. Тоз, о деген әріп бар, оттегі, солай жаттап алсақ болады екен. Так, келесі балауыздық. Балауыздық деп отырғанымыз бұл бізде кутикулалардың қызметі, жалпы балауыздық заттар мен кутикулалардың қызметі, бұл жалпы жасушаның инфекцияларының енуінен қорғау, судың булану деңгейін төмендету. Яғни кез келген жапырақты тастап көретін болсаңыз, жаңа айттым, майлы болады,
көбінесе алманы да сыртын ыстайтын болсаңыз майлы болып тұрады кішкене. И оның сыртында бізде балауыз және кутин деген заттар болады, кутикулалар. И олардың қызметі инфекциялардан қорғау и судың булануынан қорғау. То есть судың буланып кетуі мүмкін. Көп мысалға жасушаның жалпы өсімдіктің тамыры арқылы сіңірілген 90% судың бәрі осы жапырақ арқылы, су арқылы яғни буланып кетеді екен. Сондай буланбас үшін де бізде осындай балауыздық зат және кутикулалар болу керек. Так, келесі. Енді біз плазмалық мембрана туралы айтатын боламыз. Мынау бағанағы плазмалық мембрана мінекей, мынау астындағы мынаны айтатын боламыз. Бағанан бері мына жасуша қабырғасы айтып кеттік болардың бәрі. Мынаның бәрі жасуша қабырғасы болды. Ал енді мынау біз плазмалық мембрананы отдельно қарастырамыз. Плазмалық жарғақша деп атайды, плазмалық мембрана деп атаймыз оны, иә? Так, жасуша қабығы емес. Так, енді бұл жасушаның сыртын қаптайтын өте тығыз, қатты қалың ыстық суда ерімейтін мықты бөлімі. То есть қарап тұрсаңыздар, бұл бізде ең соңғы бөлімі, бұл өте қатты болады екен, сыртын қаптап тұрады екен және де тығыз болады. Бұның құрылысы екі қатар май және бір қабат нәруыздан тұрады. Яғни олар бізде гидрофил, мынадай бізде құйрықтары бар. Қазір мен мына жерде суретін салып кетейін. Осындай заттардан тұрады және былай болып тұрады. Қазір алдағы уақытта суреті болу керек. Мінекей мына жерде бар қазір. Так, бұл біз жерде қараңыздар. Бұл екі қабат май дегеніміз, мінекей мына екі қабат майлы заттардан тұрады екен. И бұның бастары бізде балалар гидрофобты болады, ал мына құйрықтары бізде, астындағы құйрықтары бүйтіп тұрған, ол бізде гидрофилді болады екен. Енді гидрофобты және гидрофилді деген сөздің мағынасын түсініп алайық. Ол бізде гидрофобты деген сөз, ол бізде гидро су, фобия қорқамын дегенді білдіреді. То есть ол бізде судан қорқамын, яғни су қабатын өткізбейтін қабаты. Ал мына ортаңғы қабаттарын біз гидрофилді деп атаймыз, яғни ол судан қорықпайды. Яғни гидрофилді суды жақсы көремін деген сөз, бұл наоборот суды өткізетін қабаты деп айтсақ та болады. Енді бұлар мінекей осындай екі қабат май және мына бір қабат нәруыз. Осындай бізде нәруыз тасымалдаушы каналдардан тұрады екен. Бұлардың қызметі қандай? Бұлар жасушаны сыртқы ортадан қорғайды, өзге жасушадан бөліп тұрады, то есть басқа жасушадан бөліп тұрған қабаты. Және бұл жасуша қабықшасының жұқарған жерлері болады. Мындай жұқарған жерлерін, ол жерлерді біз саңылау деп атаймыз. Оның қызметі қандай? Бұлардың су, газ, зат алмастыруға қатысады. Болмаса бұларды біз устица аппараты дейміз, және болмай атса бұны лептиск деп те атаймыз. Сонда бізде саңылау, устица, лептиск деген сияқты үш атауы бар екен. Так, балалар активность түсіп кетті. Неге оқушылардың саны азайып жатыр? Так, балалар, скрин апайларыңызға жіберіңіздер, осында отқандарыңыз жайында, е? Неге кіріп шығып отырмыз? Или сабақ не интересно болып жатыр ма? Даусыңыз үзіліп келіп жатыр дейді. Балалар барлығында сондай ма? Дауысым нормально болып тұрған жоқ па? Нет, все классно аға дейді. Нормально естіліп тұр дейді. Пакизат онда сіздің өзіңізден болып тұрған сияқты. Так, жалғастырамыз. Сонда бізде саңылаудың үш атауы бар екен. Устица, лептиск және саңылау. Ол бізде су, газ, зат алмасуға қатысады екен. Так, енді бір жасушаның цитоплазмасы мен екіншісін байланыстырып тұрған тоже бөлік. Бұл бізде осы плазмалық мембрана. Кеттік. Енді бізде жалпы макромолекулалар мен ірі түйіршіктерді, немесе майда көпіршіктердің жасуша қабығынан цитоплазмаға өту процесі болады. То есть, яғни осы жерден бізде жасушаның сырты, сыртқы бөлігі, ішкі бөлігі деп алатын болсақ, ол былай өту керек. Сонда өткен кезі, ол кезде ондай процесті бізде эндоцитоз деп атаймыз. То есть, сырттан ішке қарай өтетін болса. Бұл процесс бізде ашқан ғалым Мечников. Яғни, бұл бізде иммунитетті ашқан ғалым, білесіздер,
және бұл бізде эндоцитоз процесін ашқан ғалым екен. Эндоцитоз ол бізде екіге бөлінеді. Ол бізде пиноцитоз және фагоцитоз. Пиноцитоз сыртқы заттан, яғни ішке қарай өткен кезде майда көпіршіктер өтетін болса, олар бізде, яғни пиноцитоз. Бұны қалай жаттап аламыз? Яғни майда дегеніміз кішкентай, кішкентай заттар, майда заттарымыз кішкентай. Яғни пино деген кішкентай, пиноккио деген сияқты жаттап алсаңыздар болады. Ал фагоцитоз дегеніміз ол макромолекулалар, яғни ірі түйіршіктер. То есть ірі дәу заттардың, яғни енуі ол бізде фагоцитоз, ал пиноцитоз ол пино, яғни кішкентай заттардың енуі. Эндоцитоз деген процесс сонда сыртқы заттан былай ішке қарай бірдеңе кірсе, онда біз эндоцитоз дейміз. Яғни бұны ашқан ғалым Мечников екен. Оның өзінің екі түрі болады екен. Так, кеттік. Келесі бізде бұл енді қабатты қарастырып кетейік мінекей. Бұл бізде жаңағы мен салғаным осындай. Мына басын айттым, бұлар бізде гидрофобты болады деп, ал ортаңғы қабаты ол бізде гидрофильді деген сияқты. Бұл жерде жалпы бұл мембраналарды енді неден тұрады дейтін болсақ, липидтердің үш түрі нен тұрады екен бұлар. Яғни бұлардың барлығы майлардан тұрады. Именно фосфолипид, яғни бір қабат нәруыз, бір қабат нәруызы, ал қалған барлығы майлы жерлер. Енді фосфолипид дегеніміз осы мінекей. Фосфолипидіміз мына жерде тұрған фосфолипидтерден тұрады, және де гликолипид деген болады. Гликолипид деген бізде жасыл мына жерде тұрған гликолипидтеріміз бар, және де мынадай бізде арасында холестерин деген заттарымыз бар. Мінекей холестерол немесе оны холестерин дейміз, екеуі бір зат. Яғни ол жасушалардың мембраналарының арасында болатын зат, осындай бізде холестерин немесе холестерол. Фосфолипидтің қызметін айтып кетейік. Мынау тұрған біздің спичканың басына ұқсайтын фосфолипидтердің қызметі ол биологиялық мембрананың негізгі компоненті болып табылады. Осындай сұрақ келуі мүмкін. Биологиялық мембрананың негізгі компоненті дейтін болсақ фосфолипид. Неге? Потому что мынау жоқ болатын болса, онда мынаның бәрі болмайды деген сөз, мынаның бәрі ыдырап кетеді. Мына спичкаларымыз сияқты заттар болмаса. Ал гликолипидше, гликолипидтеріміз көмірсулар қосылған майлар. Бұл бізде плазмалық мембрананың сыртқы липидті қабатының барлық ұлпаларында болады. Яғни болу керек осындай заттар, антенналар сияқты болып тұрған. Ал енді холестерол бұл липидтердің гидрофобты құйрықшалары арасындағы бос орынды толтырып тұрған. Мінекей гидрофобты арасында тұр. Оларға иілуге мүмкіндік бермейді, мембраналарға беріктік қасиет береді. То есть, яғни, мына мембранамыз былай жабылып қалмау керек. То есть, сжатие болмау керек, екеуінің арасында сжатие болмау үшін де арасына, яғни, тұрған зат, ол бізде мықтылық қасиет береді. То есть, наоборот, мен жерде жазылған гидрофильді болады, балалар жеріміз қателесіп кеттім. Бастапқы жақтары гидрофильді болады. Гидрофильді, ал мына ортасы гидрофобты. Гидрофобты осы құйрықтардың арасында болатын зат холестерин немесе оны холестерол деп атаймыз. Бұл зат именно мембранаға беріктік қасиет беріп тұр. То есть, яғни, сіздер мысалға үй салатын болсаңыздар да, немесе бір зат салатын болсаңыз, оның арасы пустышка болмау керек. Пустышка болатын болсаңыз, отыратын болсаңыз, ол сынып қалады немесе қирап қалады деген сияқты. Сондай болмас үшін де арасында біз цемент мысалға тас саламыз, тастар саламыз, арматура саламыз, мысалға бетон құятын кезде. Неге? Потому что соған мықтылық қасиет беру үшін де. Сондай бізде қызмет атқарып тұрған жасушаның мембранасында, плазмалық мембранасында бұл холестерин немесе холестерол. Бір-екі адамдарда ғана қатып тұр екен балалар, значит, сендерде өздеріңдей болып тұр ол. Так, келесі анулярлы липидтер. Анулярлы липидтер дегеніміз нәруыздар жанында белгілі бір ретпен орналасқан, аз қозғалатын, құрамында салыстырмалы түрде қаныққан май қышқылдары мен мембранадан нәруыздармен бірге бөлініп шыққан зат дейді. Яғни, мына жерден бізде нәруызды каналдар тұр, біреу, екеу, үшеу, төртеу. Осы нәруызды каналдан бөлініп шығатын заттар болады екен. Ол бізде анулярлы липидтер деп аталады екен. Анулярлы липидтер. Так, келесі бізде фосфолипидтер.
Фосфолипидтер ол бізде бағана айтып кеттік плазмалық мембрананың негізгі майы, немесе негізгі липиді. Бұл бізде әрі иілгіштік қасиет береді екен, яғни бүйтіп иілуге қасиет береді. Ал холестерин наоборот ол бізде иілуге мүмкіндік бермейді, қаттылық пен беріктікті беріп тұр ортасында. Фосфолипидтің қызметі тағы да бұл бізде майларды, май қышқылын, холестеринді тасымалдауға қатысып тұр екен. Бұл қатысып тұр, мына заттарымыздың бәрі жай тұрған жоқ екен. Және маңызы гидрофобты қосылыстар үшін еріткіш болып табылады, коллаген синтезін бәсеңдетеді, коллагеназаның коллагенді бұзушы ферменті белсенділігін арттырып тұр екен. Яғни коллаген деген зат не ол? Коллаген деген зат ол бізде нәруыз. Коллаген деп отырғанымыз мынау кремдерде байқасаңыздар сыртында коллаген деп жазылып тұрады. Ол бізде терімізде болады, мына тырнақта, шашта кездесіп тұрады. Коллагеніміз сүйекте болады еще ол, и ол бізде үнемі болып тұру керек, потому что коллаген болмайтын болса, онда біздің бетіміз әжім-әжім болып, сүйектеріміз быт-шыт болатын еді. И оның бізде синтезін бәсеңдетіп тұр, яғни жаймен ұзақ уақытқа жету үшін де. Ал коллагеназа деген оны коллагенді бұзушы фермент, яғни біз жасымыз ұлғайған сайын коллагеназа деген ферментіміз көбейе береді. То есть сондықтан да ол коллагенді бұзып сүйектеріміз қақса, бетіміз әжім-әжім болатын себебі сол. Соның белсенділігін, яғни арттыратын затымыз осы фосфолипидтеріміз болып табылады. То есть бізде ол қалай жұмыс жасайды? Біз мынау қартайған кезде жасушаның іші де осылай бізде қартайып сужат істетеді. Сонда бұл фосфолипидтердің қызметі жаңағы мощный бола бастайды. Сол кезде коллагеназаның қызметін бұзып, коллагенді бұзып тастайды екен. И бұзып тастаған кезде біздің түріміз бәріміз әжім-әжім болып, сүйектеріміздің сырқырап ауруы осыған байланысты екен. Айдын Абдужалалова ағай сәл жай түсіндіріңізші дейді. Аға, жай түсіндіріп жатырмын, жай. Тез сөйлеп кетіп жатсам айтып отырсаңыздар. Тағы да бір айтамын. Бізде фосфолипид дегеніміз басында тұрған андай спичка сияқты заттар. И олар бізде қандай қызмет атқарады екен? Бұл бізде иілгіштік қасиет береді екен. Пішін беріп тұр. Және де бұл биологиялық мембрананың негізгі бір май заты деп айтсақ та болады. Ал енді холестерин ол наоборот, яғни олар ортасында орналасқан, олар наоборот бізде қаттылық және беріктік қызметін атқарады екен. Келесі. Бізде фосфолипидтердің енді қызметі тағы да басқа, біз қызметін айтатын болсақ, бұлар бізде осы именно иілгіштік қасиеттен басқа, бұлар бізде майларды, май қышқылдарын, холестериндерді тасымалдауға көмектесіп тұр екен, яғни өзіне тартады соларды. Және бұлар бізде еріткіш болып табылады екен, және коллаген синтезін бәсеңдетіп тұр екен. Коллаген синтезін бәсеңдетіп тұр деген сөз, коллаген дегеніміз ол нәруыз дедім, терімізде, сүйекте болады. Олар бізде жаңағы біз жас болып тұруымыз, нормальный қимылдауымыз, осыған бәрі коллагенге байланысты. Кремнің сырттарында коллаген деген жазуды көріп жүргенде боларсыздар деп жатырмын. Енді ол коллагенді біз организмімізде өзімізде пайда болып тұр. Болмаса жеткіліксіз болса, оны ішуге де болады коллагенді. Бұл коллагенді бұзушы ферменттің белсенділігін де арттырады. Но когда именно бұл бізде жасушаларымыз өле бастаған кезде. Кеттік. Жалпы жасуша мембранасының тағы бір қызметі ол бізде бағана айтып кеткен тосқауылдық, тасымалдаушы және матрицалық қызмет, механикалық, энергетикалық, рецепторлық және ферментативтік қызметтері бар. Яғни бұл деп отырғанымыз белгілі, уже тосқауылдық деген түсіндіңіздер, ол бізде тосқауыл деген сөздің мағынасы, что бөліп тұр деген сөз, бөлу. Ал тасымалдаушы белгілі бір су, жаңағы газ, көмірсутек деген сияқты заттарды тасымалдап тұр. Матрицалық деген қызметі қандай? Матрицалық деп отырғанымыз көшірме деген мағынаны білдіреді. Яғни тура осындай структурамен келесі жасуша болады. Енді көшіреді немесе. Және де механикалық, яғни беріктік, энергетикалық дегеніміз мощный энергия береді деген сөз.
рецепторлық деген сөз. Рецепторлық дегеніміз, яғни ол бізде тітіркенеді деген сөз. То есть бұл бізде келген бір затты алатын болсақ, біздің жасушамызға немесе тағы да басқа, мысалға тіліңе тұзы салғанның өзіне де тіліңнің жасушалары, рецепторлары сезе бастайды, жиырылып қалады. Сондай қызмет атқарылады бұларда. Яғни ине тығып алсаң, сен деп тартып аласың, және ферментативтік, яғни жаңағындай коллагеназаның немесе кейбір ферменттердің белсенділігін арттыруға немесе олардың белсенділігін төмендетуге қатысады екен. Келесі, жасушаны маркерлеу деп келуі мүмкін сіздерге. Бұл бізде мембраналарда жасушаны тануға мүмкіндік беретін зат белгі, яғни маркерлер ретінде қызмет атқаратын антигендер болады. Яғни бұл жерде бізде еще антигендер болады. Антиген деп отырғанымыз ол бактерия кез келген, ол кез келген вирус болуы мүмкін. Осындай бізде бір зат келіп маған қонатын болса, бұны бұл бізде таниды. Яғни бізде бұл Face ID сияқты қызметтері де бар. Жасуша мембранасын, то есть ол таниды. Яғни өзіне керек затты кіргізеді, керек емес затты кіргізбейді деген сияқты. И оны біз маркерлеу деп атаймыз. То есть оны зат белгі ретінде қойып қояды, танып, и керек болады. Танитын адам болса үйіне кіргізеді, танымайтын болса жоқ айналайын деп шығарып салады. И ол бізде жасушаны маркерлеу, зат белгі деп аталады. Сол қасиетін немесе таңдамалы өткізгіштік деп те атасақ та болады. Таңдап өткізеді, мына найроз тасымалдаушы каналдар именно мысалға бұл жасушаға керек болып тұр, именно қазір нәруз немесе амин қышқылы, то есть ол бір зат қойында. Так, немесе көмірсу. Соны бізде қалай кіргізеді? Бұны, яғни өзіне таңдамалы өткізгіштік қасиет арқылы осындай нәруз тасымалдаушы канал арқылы кіріп отырады екен. Так, келесі, енді біз жасушаның ішіндегі әртүрлі заттарға тоқталатын боламыз. Соның бірі бізде цитоплазма. Цитоплазма деп отырғанымыз не? Цитоплазма бұл жасушаның түссіз, сұйық, қоймалжың тірі заты болып табылады. Бұның қызметі, цитоплазма дегеніміз, как мысалға адамның ішіндегі қан деп алсақ та болады. Сол сияқты бізде бұл енді түссіз болады екен, және қоймалжың тірі заты. Бұның қызметі, цитоплазманың қызметі қандай? Ол бізде тыныс алуға қатысады, қоректенуге, зат алмасына, жасушаның тіршілігіне қажетті денешіктер орналасқан. Тура біз сияқты, біздің қанымызда тыныс алуға қатысып тұр. Ол қалай десеңіз, біздің қанымызда гемоглобин деген зат бар. Ол бізде оксигемоглобинге айналып, ол бізде бүкіл органдарымызға, яғни оттегіні жеткізіп тұр деген сөз. Қоректену біздің жеген ішкен затымыздың бәрі қанға араласады. Зат алмасу тоже, яғни олар бізде зат алмасу процесіне де қатысады, потому что бүйрекке барып, олар фильтрациядан өтетін болады. Және жасушаның тіршілігіне қажетті денешіктер орналасқан. То же самое бізде жаңағы жүрек, бауыр деген сияқты олардың бәрі сырттарынан қанмен қоршалып тұр. Жасушаның барлық күрделі тіршілік әрекетіне қатысып тұр. Жасушадағы зат алмасудың көпшілігі жүзеге асады, үздіксіз қозғалыста болады. Біздің қанымызда үнемі үздіксіз қозғалыста. То есть біз жүреміз, шай ішеміз, тамақ ішеміз, оның бәрі, яғни осы қозғалысқа алып келіп тұр деген сөз. Нұрайым, антиген деген зат ол бізде бактерия немесе какой-то бір вирус. Оны біз антиген деп атаймыз. То есть бізге таныс емес гендердің бәрін антиген деп атаймыз. Так, келесі. Бұл цитоплазманы плазмолема деген нәрсені айтып кетейін. Цитоплазманың сыртын қаптап тұрады, бағанағы плазмалық мембрана ғой сол. Бұның жалпы цитоплазманың ішіндегі түп негізі, оны біз гелоплазма деп атаймыз. Ал бұны ашқан ғалым, цитоплазманы, бұны Ян Пуркини деген ғалым ашқан. Пуркини, яғни ол бізде, қалай айтсам болады, бұл бізде өсімдік жасушасынан тапқан. Бұны қалай жаттап аламыз? ПЦР деп жаттап алсақ болады. Яғни П Пуркини, Ц цитоплазма. ПЦР дегенді білеміз ғой, ПЦР тест тапсырып кеттік бәріміз. Так, ПЦ. Яғни Пуркини деген ғалым цитоплазманы ашқан. Яғни оның қызметі біздің қанға ұқсайды екен, ол зат алмасуға қатысады екен, ол үнемі қозғалыста болады екен, тыныс алу, зат алмасу, қоректену бүкіліне қатысады, бірақ бұл түссіз болады. Біздің қанымыз әйтеуір қызыл ғой, бұл түссіз сұйық қоймалжың болады екен. Тоже біздің қанымыз сұйық болады, қоймалжың болып табылады. Так, мінекей цитоплазма
мінекей мына жасушаның ішінде цитоплазманың бәрін алып жатқан мына жердегі цитоплазма. Ал мынау тұрғанымыз бұл бізде вакуоль. Иә? Мынау бізде пластидтеріміз, мынау тұрған бізде митохондрияларымыз. Ал мынау бізде жаңағы эпотымыз, мынау Golgi аппараты деген сияқты, мынау ядро ішіндегі, осындай. Так, енді цитоплазма ол бізде мынау түсіндіктің ішіндегі бүкіл жаңа жердің бәрін алып жатқан сұйықтық екен, Ол бізде плазмалық мембрана арқылы бөлінген, сыртында мінекей плазмалық мембрана бөліп тұр. Ядросын қоршап жатқан қоймалы жыныстар. Ядроны да қоршап тұр, бүкіл жерді қоршап тұр, жалпы түссіз болып тұр. Және бұның түп негізі гелоплазма деп айтқанбыз. Гелоплазма ол бізде органоидтар мен қосындыларының айырылған цитоплазма бөлігі. Яғни мына жерді байқасаңыздар, ядромен қарасаңыздар, ядро немесе кез келген бір органоидты алып қарайтын болсаңыз, сол жерде бізде оқшауланған бөліктер болуы мүмкін. Ол жерді біз гелоплазма деп атайды екенбіз. Яғни цитоплазмадан бөлек, мысалға бізде қаннан бөлек, қанның плазмасы деген зат болады. Ол сұйық болады, тоже нәруызды заттардан тұрады, Сол секілді бізде тоже бұның құрамында гелоплазма болады екен. Ол гелоплазма осы бізде органоид, именно бір органоид немесе ядроның қасында байқасаңыздар, басқаша бір түс болып тұруы мүмкін. Ол бізде гелоплазма деген сөз. Гелоплазманың дисперсті ортасы, яғни дисперсті орта, дисперсті фаза деген сияқты коллоидты ерітінділерге бөлінеді екен. Коллоидты деген сөз ол кристалданбайтын деген мағынаны білдіреді. Кристалданбайды, яғни қанша не істесең де ол кристалданбайды. Ол өртесең де хоть. Енді оның дисперсті ортасына не жатады дейтін болсақ, оған су жатады, ал дисперсті фазасына нәруыз, май, көмірсу және биорганикалық қосылыстар жатады екен. Бұны қалай жаттап аламыз? Дисперсті орта деген сөз, яғни орта вода, яғни су, дисперсті фаза, ол бізде фазасына, яғни нәруыз, көмірсу, яғни органикалық зат пен биорганикалық қосылыстар. Осылай жаттап алсаңыздар болады екен. Мынау гелоплазма. Яғни гелоплазманы енді көрсету мүмкін емес, өйткені мына жерде түссіз болып тұр бәрі. Так, енді бізде цитоплазмада жүретін реакция болады. Бұл гликолиз, онымен біз алдыңғы уақытта танысатын боламыз. Ол гликолиз процесін отдельно айтып өтетін болады. Но қысқаша ақпарат беріп кетейін. Бұл бізде глюкозаның анаэробты тотығу нәтижесінде пирожүзім қышқылының 2 молекуласы түзілуі АТФ-тің макроэргенді қосылысында жинақталатын энергия бөліну процесін біз гликолиз деп атайды екенбіз. Яғни қарапайым сөзбен айтатын болсақ, глюкозаның ыдырауы, оттексіз ыдырауы. Соның арқасында энергияның түзілуі. Оны біз алдыңғы уақытта қарастыратын боламыз. Отдельно өтеміз оны. Так, келесі біз енді мембранасыз органоидтар туралы айтып бастаймыз. Оның ішінде бірінші айтылатын микротүтікшелер. Микротүтікшелер, яғни микротрубочки. Яғни бағана көрсеттім, жасушаның қабырғасында болды, мына жерде микротрубочкилер мына жерлерде тұр. Бұл бізде цитоқаңқаның маңызды компоненті, в основном, яғни жасушаның сыртында болады. Олар бізде цитоқаңқаның маңызды компоненті болып табылады, потому что ол беріктік қасиет береді екенін білдік қой, Қазір балалар, бір секунд. Так, балалар, аға үлгермей жатырмыз. Балалар, мен вроде бы жай сөйлеп атқан сияқтымын. Жасуша туралы көп, потому что мен жасуша бұл жерде 7-ші класстағы жасуша, 8-дегі, 9-дағы, 10-дағы, 11-дегі жасушаның бәрін қосқан ақпараттар. То қысқаша айтып жатырмын, Так, микротүтікшелер, ол жаңағы микротрубочки, олар бізде димерлер деген дүниеден, яғни димерлер деген зат болады. Ол түтікшелерді жинақтайтын суббіліктер ретінде тубулиннің жұп глобуласынан тұратын және ассоциация кезінде алдын ала поляризацияланған нәруыз молекуласы тубулинді түсетін зат.
То есть бізде мына микротүтікшелеріміз мынадай кішкентай заттар ғой негізінде, былай тұрған, осыларды бір-бірімен байланыстырып тұрған димерлер деген зат. Бірақ осы димерлеріміз тубулин деген затты түзеді екен. Тубулин деген нәруызды затты түзіп тұрған зат. Енді микротүтікшелеріміз бұл бізде плазмалеманың астында орналасып тірек тасымалдаушы қызметін атқарады екен. Және олардың бізде түрлері бар. Микротүтікшелердің микрофиламенттер және аралық филаменттер деген. Енді ол бізде микрофиламенттеріміз микротүтікшелерден әлде қайда жіңішке нәруыз талшықтары, ал аралық филаментте отырғанбыз микротүтікшеден жұқа болады. Микрофиламенттен қалың, цитоплазмасына тесіп өтетін қатты берік нәруыз талшықтары. Бұл эпителий мен бұлшықет жасушаларында көптеп кездеседі екен. Яғни, бір сөзбен айтқан кезде біз салатын болсақ, мысалға, мына жерде салайықшы былай. Мына жерде бүйтіп салып қоятын болсақ, аралық филамент дегеніміз микротүтікшеден жұқа болады. Мына мысалға микротүтікше дейтін болсақ, мынадан жұқарақ болып тұр, кішкене микротүтікшеден жұқа болып тұр, ал микрофиламенттен қалың болады. Микрофиламент дегеніміз мынау болсын. Мынау микрофиламент, мынау аралық филамент, ал мынау бізде микротүтікшеміз. Сонда мынадан жұқалау, мынадан қалың, цитоплазманы тесіп өтеді цитоплазманы, қатты беруіз нәруыз талшықтарынан тұратын затты аралық филамент деп атаймыз. Бұл эпителий мен бұлшықет жасушаларында өте көп кездеседі. Неге? Потому что біздің сыртқы мысалға кесіп кететін болса терімізде, ол қайтадан восстановить етілу керек. Сонда осы аралық филаменттеріміз мықты болғандықтан да ол қайтадан бізде восстановление жүретін болады теріде. Бұлшықетімізде де сондай. Мысалға сіз етіңізді кесіп алатын болсаңыз, етті кесіп алатын болса, мысалға операция болсын, тағы да басқа болсын, сол кезде бұлшықеттеріміз қайтадан бізде восстановление болады. Сол қалай жүріп жатыр? Осы бізде аралық филаменттер арқылы екен. Келесі балалар, ол бізде жасуша орталығы. Жасуша орталығы ол бізде осындай цилиндрообразный дүниеден тұрады. Ол бізде мембранасыз, жаңа мембранасыз уже микротүтікшелер туралы айтып тастадық біз, и мембранасыз органоид тағы ол бізде именно не болып табылады? Центроид. Ол бір-біріне бұрыш жасап орналасатын цилиндр тәріздестене. Мінекей қараңыздар, бұрыш жасап орналасқан бір-біріне цилиндр тәріздестене клетканың бөлінуінде маңызды рөл атқарады. Яғни біз алдағы уақытта митоз, мейоз деген сияқты процестерді қарастыратын боламыз. Сол кезде бұлар как человек-паук сияқты қызмет атқарады. То есть ол бізде ахроматин деген жіпшелерін осындай бітіп жіберетін болады да, и соның арқасында хромосомаларды бөлетін болады. Және хромосомалардың полистерге ажырауына қамтамасыз етеді. Это понятное дело. Және жоғары сатыдағы өсімдіктерде мүлдем болмайды. То есть бұл өсімдіктерге арналмаған, бұл тек қана жануардағы органоид. Сонда сіз өсімдік пен жануардың арасында айырмашылықты білгіңіз келсе, онда ол жасуша орталығына байланысты екен, и плюс бізде пластидтерге байланысты. Пластид ол өсімдіктерде ғана болады, ал жануарларда ондай болмайды. Және лизосоманы біліп отырсыз, сонда үш ерекшелігін біліп алдыңыз. Сонда жасуша орталығы тек жануарларда болады екен, и лизосома жануарларда болады екен. Пластид және мүлдем болмайды деген сияқты. Бұл жерде енді 10 класстың бағдарламасы болғаннан кейінде қиындау болуы мүмкін. Басында біздің мозғымыз андай оңай нәрсеге үйренуі мүмкін да, бірақ біз қиындатсақ, наоборот, ол бізде кіретін болады. Мен неге алдында 10 класстан бастап кеттім. 10 класстан бастаған уақытта негізінде қиын тақырыптарды бірінші бастасақ, андай не болады? Қалған тақырыптар оңай болады. Қалған тақырыптың бәрі оңай болып қалады уже. Так, енді бұл бізде центриолдарымыз, немесе центросома деп те атайды бұларды. Бұл микротүтікшелерден түзіледі өзі, бағанағы. Біз айтып кеткен микротүтікшелерден тұр, мінекей осындай микротүтікшелерден құралған. Цитоплазманың терегінде орналасады. Жануар жасушаларында болады, жоғары сатыдағы өсімдіктерде, төмен сатылы саңырауқұлақтарда, кейбір қарапайымдыларда болмайды.
бұл центросомамыз жасушаны реттеу процесіне қатысатын негізгі құрылым. Қызметінің бұзылуы жасушаның циклының аномалиясына, ұлпалар дамуының бұзылуына, түрлі аурулардың пайда болуына алып келеді. Иә? То есть егер ол бізде человек паук сияқты былай жаңағы ахроматин деген жіпшені шығарып, хромосоманы былай тартып бөліп алмайтын болса, онда бізде жасуша не істейді? Құртыла бастайды. Жасуша көбеймегеннен кейін, жасуша бөлінбегеннен кейін де ол бізде құртыла бастайды. Құртыла бастайды. И ол бізде яғни жасушамыз өліп қалуы мүмкін. Немесе тағы да басқа әртүрлі нәрселерге ұшырауы мүмкін. И бұлар еще жасушаның бөліну кезінде екі еселенуге қабілетті өзін өзі реттейтін құрылымдар. То есть яғни жасуша бөлінген кезде ана біреуінде қалып кетіп мына центроль аяғында болмай қалады деген сөз емес. То есть ол бізде олар да бөлініп кетеді екен да, и олар өз-өзін қайтадан қалпына келтіріп алады. То есть яғни самообновлениеге қабілетті. Так, келесі органоид ол бізде рибосома. Рибосома тоже бұл бізде мембранасы органоид. Бұның қызмет нәруызды синтездейді рибосомаларымыз. Мына бізде ол түйіршікті эндоплазмалық тордың сыртында орналасқан, көріп тұрғандарыңыздай, точка-точка болып тұрған органоидтарымыз. Бұл бізде нәруыз биосинтезін жүзеге асыратын органоид. Түйіршікті эпітіда орналасады, және де цитоплазмада да жүре береді, рибосомалардың жүрмейтін жері жоқ. Бұлардың құрылысына келетін болсақ, олар бізде РНК-дан және ақуыздан тұрады. Бұны кім ашты дейтін болса, оны Клод деген ғалым ашқан. Бұны қалай жатаймыз? Рибосома О, Клод О. Так, көп информация неге айтылып жатыр деген кезде балалар былай көп информация мен сіздерге енді көп информация айтатын боламын, потому что кейбіреулеріңіз даже кітаптың бетін ашпайсыздар, мойындау керек, иә. Енді кітаптағы аша алмасаңыздар, оны мен айтуым керек. Мен алдында кітапта негізгілерін ғана алып, қалған өздері оқиды деп айтпайтын тұғым, но сіздер қарасам оқымайсыздар, и потом жалып айтасыздар. Кітапта оқыған нәрсе, презентациядағы нәрсе келмеді, эфирдегі нәрсе келмеді деген сияқты. Ондай жалып жасамас бұрын бірінші кітапты оқу керек еді. Енді осындай бізде информация көп. И то бұл балалар 7, 8, 9, 10-ның бағдарламасы. Так, енді бұл әр клеткада 1000-нан 10.000 арасында болады. Құрылымы жағынан үлкен, кіші суббірліктерден тұрады. Қазір оның суретін келесі слайдта көретін боласыздар. Цитоплазмада көп болғандықтан оларды біз полирибосома деп атаймыз. Яғни поли деген сөз көп дегенді білдіреді, рибосома ол итек рибосома. И оның бізде суреті кітапта көрсетілген мынау. Мінекей мынау бізде кіші суббірлік деп аталады, ал астындағы бөлігі үлкен суббірлік деп аталады. Енді нәруыз биосинтезі қайда жүреді дейтін болса, именно осы кіші суббірлігінде жүреді. Нәруыз биосинтезі. Так, балалар, онда былай істейін. Онда мен қазір рибосома, сосын мен қазір қарайын, мына жерде қанша информация алды. Эндоплазмалық тор бар, бір мембраналы органоидтардан Гольджи жиынтығы бар, глизосомалар бар, митохондрияға жетіп үлгермейді екен. Онда мен жартысын өтейін бүгін, жартысын онда кейінге қалдырайын. Егерде қазір уже миымызға көп нагрузка болып кетті десеңіздер. Екіге бөліп өтек жақсы балалар. Онда қазір рибосомамен аяқтайын, рибосомамен аяқтайын, сосын видеосын көреміз жасушаның 3D форматтағы. Так, кеттік. Енді бұл бізде үлкен кіші суббірліктен тұрады екен. Барлық эукариот, прокариот жасушаларында болады. Бұл рибосома үлкен кіші суббірліктен тұрады. Олардың әрқайсысы нәруыздармен біріккен РНК түзеді. Осындай бізде РНК-ны түзіп тұр. Мына жерде бізде РНК түзіледі. РНК-ның түрлерін өтеміз алғашқы уақытта. Рибосома суббірліктері ядроның ядрушығында жиналады. Яғни бұл суббірліктер
қаяқтан пайда болды деуіңіз мүмкін. Бұл суббірліктеріміз бізде ядроның ішіндегі ядрошық деген болады. Сол заттан суббірліктер бөлініп шығып, эндоплазмалық торға жабысып қалады. Сөйтіп осындай екі суббірлік қосылып рибосома түзіліп тұр екен. Енді оның маңызы бізде ақпараттық РНК синтезделуін жүзеге асырады. Мінекей ақпараттық РНК-ны жасап тұр. Және бұған тасымалдаушы РНК келіп, осылай екеуі бір-бірімен байланысып, мынадай нәруыз биосинтезі жүріп жатыр. Нәруыз биосинтезі. Так, енді рибосомаларда бізде суббірліктер арасында саңылаулар болады, ол арқылы РНК өтеді, мінекей саңылау арқылы өтіп тұрған көріп тұрсыздар. Бұның қызметі тасымалдаушы РНК арқылы жеткізілген амин қышқылдарынан нәруыз молекулаларын жинақтау. Мінекей жинақтап тұр, осындай NH2 дегенді жинақтап жатыр. Осындай қызметі бар екен. Так, балалар, жақсы, онда мен эндоплазмалық торды айтпай тұрайын. Мен қазір қарайын, бізде қанша слайд қалды әлі. Бізде жасушада эндоплазмалық тор, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 әлбет бар екен, сондықтан да оны келесі сабаққа қалдырайық онда. Осылай бөліп өтуге. Онда мен сіздерге қазір уәде етілгендей жасушаның 3D форматтағы видеосын көреміз. Иә, жіберем. Мен бүгін өтем деген ойым болған. Өткені басқа оқушылармен, алдыңғы мысалға жылғы оқушылармен бір сабақта өтіп тастағанбыз негізінде. Слайдты мен кеше жіберіп қойғам. Кеше емес, алдыңғы күні де жіберіп қойдым. Так, балалар, болды. Жасушаны қарастырамыз. Видеосын. Так, қараңыздар, мынау бізде тышқан, тышқанның суретін көріп тұрсыздар. Енді оның ішінде осындай бізде жасушалар бар екен. Так, мен субтитрларды алып тастайыншы. Качествосын жөндеп жүрейін қазір. Так, қазір балалар, мынау что-то видео неге ашылмай тұр, неге қатып тұр.
Так, балалар, енді көреміз. Все, комментарий толтыра бермейік. Лучше көрейік. Қараңыздар, мынау тышқан көріп тұрғандарыңызда, иә? Тышқанның ішіндегі мінекей жасуша. Мынау жасушалар бірнешеу екен. Енді осы жасушалардың біреуінің ғана құрылысын қарайық қазір. Кеттік. Міне жасушаның мінекей бір штугы, яғни біз осының қазір құрылысын айтып кететін боламыз. Мінекей сыртында жасушаның қабырғасы, яғни мембранасы болмаса, иә, жасуша мембранасы тұр. Бұл қабырғасы емес, просто мембранасы, плазмалық мембрана деп атаймыз, немесе жасушалық мембрана деп аталады. Так, и ішінде бірнеше органоидтарды көріп тұрмыз қазір. Енді бұның ішіне жаймендеп кіріп қарайтын болсақ, мінекей цитоплазма, ол біз жаңа айтып кеткен сұйық бөлігі ішіндегі, иә, и оны ашқан ғалым бізде Ян Пуркини болып табылды. Және цитоплазманың түп негізін гелоплазма деп атаған едік. Ал гелоплазма ол бізде не болып табылатын еді? Гелоплазма ол именно жаңағы цитоплазманың түп негізінен бөлек еще ол қосылыстардан тұратын, иә, қалдықтардан тұратын зат. Оның бізде дисперсті ортасы, дисперсті фазасы деген болды. Дисперсті ортасына су жатты, ал дисперсті фазасына наркоз, көмір, су, май және биорганикалық қосылыстар жатқан еді. Так, келесі, ол жерде бізде ішіне кіріп қарайтын болсақ, мына жерде бізде, яғни ядроның ішіне кіріп кетіп тұр ДНК. Енді ДНК туралы енді өтетін боламыз, оны отдельно. Енді ДНК-сы жалпы осындай құрылысты болатын болса, бұл бізде эукариотик сел деп атаймыз, яғни ядросы бар, ішінде органеллалары бар, және ядросы бар. Бір секунд. Мынау бізде жаймен жұмыс істеп тұр. Мына видео неге екенін білмеймін. Так, енді дальше бізде мына жерде қандай органоид туралы айтады екен. Ал егер де жасуша өсімдік жасушасы және де жануар жасушасында кездесетін осындай бізде эукариотикалық жасушалар. Ал прокариотик дегеніміз не ол? Прокариот ол бізде ядросы жоқ, бірақ ДНК-сы бар, иә. ДНК-сы бар, бірақ ядросы жоқ. Генетикалық материалы бар, бірақ ядросы қалыптаспаған, ядросы мүлдем жоқ жасушаларды біз прокариоттар деп атаймыз. Бұған бізде бактериялар жатады деп айтқанбыз, иә. Так, енді органеллалар дегеніміз не? Яғни органеллалар ішінден қазір біз кішкентай органеллалардан бастаймыз. Так. Қазір мынаның ішіне кіріп көрсетеді әр органелланың өзінің қызметтерін. Так, қараймыз. Тұзын қатып қанды ішті. Қазір айналып болсын. ДНК ол бізде жануарда да бар, өсімдікте де бар. Даже бананның ДНК-сы бар, балалар. ДНК деген тұқым қуалаушылық ақпарат сақтап ұрпақтан ұрпаққа жеткізуге көмектесетін болса, РНК деп отырғанымыз ол бізде именно неге қатысады? Наркоздың биосинтезіне қатысады. Наркоздарымыз постоянно бізде синтезден өтіп отыратын болады. Мінекей ДНК-мыз көріп тұрғандарыңыздай. Бұл ДНК ядроның ішінде кездеседі, тұқым қуалаушылық ақпаратты сақтайды. Ол хроматин деген жіпшелерді көріп тұрсыздар мына жерде. Алғашқы уақытта осылармен де танысамыз. Мына бізде ядроның мембранасы екі мембранадан тұр, қараңыздар. Бағана айттық қой, япырмай деп, қос мембраналы 1, 2 және. Мына оның ішіндегі бізде хромосомаларымыз. Ол да ондай да ақпарат бар. ДНК қос тізбекті, РНК бір тізбекті. Ядро шығымыз.
осы ядрошықтан мінекей рибосомалар пайда болып отыр, иә. Ядрошықтан бағана айттық біз, кіші және үлкен суббірліктері осы ядрошықтан пайда болады деп. Мінекей шығып атыр, көріп тұрғандарыңыздай. Ол шығып бізде ядродағы саңылаулар арқылы шығып, ол бізде эндоплазмалық торға мінекей жабысып, нелерді түзіп жатыр, рибосомаларды түзіп жатыр екен. Мінекей шықты. Эндоплазмалық торға жабысып, осындай бізде кедір бұдыр эндоплазмалық торды түзіп жатыр. Адам құрылысына бізде сіздер нені қарап шықтыңыздар ма? Бүкіл тарауды қарап шықсаңыздар, ол жерде бөлініп тұр. Сол жерден қарасаңыздар болады, примерно сіздердің оқу үлгерімдеріңізге де байланысты. Мінекей балалар осы цитоплазманың ішінде қалқып, осындай рибосомалар жүре береді. Мінекей ол бізде кедір бұдыр немесе түйіршікті эндоплазмалық тұр. Ал мынау бізде тегіс эндоплазмалық тұр. Бұл жерде бізде наркозымыз, яғни наркозды заттарымыз қазір неден өтеді, рибосомамен наркоз биосинтезінен өтетін болады. Қараңыздар. Именно неге эпитіға жазылады дегенде, именно сол жазылғысы келіп тұр сол жерде енді. Өйстіп мінекей наркоздарымыз пайда болды да, олар бізде осындай визикулаларға салынып, олар бізде аппаратына кететін болады. Эпита өткені ядроның қасында бір зат қой, соған біріншіге келіп жабысып тұр ғой. Енді бұлар бізде визикулаларға салып Golgi аппаратына келетін болады. Golgi аппаратында олар бізде тасымалдау қызмет атқарады. Golgi аппараты оны тасымалдап тастайды. На видеом не болды? Мен 7 минуттық видеом қатып бачтын шығарды ғой. Так, балалар, жақсы, мен бұл видеоны жіберермін, иә? Өйткені невозможно уже қатып мен нервім шыдамай жатыр. Или қазір бір обновить етіп көрейін, нормальный болып кетсе, көреміз, нормальный болмай жатса, онда мен бұны жаба саламын. Ой аллай. Так, мынау қосылмай жатыр видеом. Балалар, жақсы, мен видеоны сіздерге несін жіберем? Бұл қосылды. Вроде нормально пока. Так, енді мінекей осындай визикулаларға салынып, олар бізде Golgi аппаратына бара жатыр, иә? Golgi аппаратына барады, Golgi аппараты потом оны бізде өзінің керекті жеріне жіберетін болады. Бірақ оларды бізде именно жаңағы майдалап, бөліп, жаңағы құрылыстарын өзгертіп, мысалы наркоздар мінекей осындай бізде байланып, жаңағы 4-ші реттік құрылым деген сияқтылар түзіп жатыр, иә? Сөйтіп осындай бізде құрылымдарын өзгертеді да, и дальше Golgi аппараты оны бізде өзінің керекті жеріне тасымалдап тастайтын болады. Апарып тастайтын болады. Яғни май қосылды мына жерде, май мен наркоз қосылып жатыр. Мына жерде бізде карбохайдрат дегеніміз, яғни не болып табылады? Құдай-ау, көмірсу. Карбохайдрат деген көмірсу сонымен қосылды. Так, енді Central Vacuole деп тұр. Бұл бізде вакуоль жасушаның 80% алып жатқан өсімдік жасушасында кездесетін ең ірі органоидтардың бірі. Так, мынау лизосомаларымыз, ол бізде майда керек емес заттардың бәрін өзіне осылай сіңіріп жеп қояды, оны қорытып жібереді. Сондықтан да бұны біз лизосоманы ас қорыту вакуоль деп те атайды екенбіз.
Так, балалар, бізде 4 минут қалыпты. Так, сұрақ бар ма? Онда видеоны көріп аласыздар өздеріңіз, мен жіберем. Сұрақтар бар ма? Бүгінгі тақырып бойынша қиын болып жатыр, түсінемін, бірақ енді биологияны түсіну негізінде оңай емес. Көп күшті талап етеді, көп еңбекті, көп қажырлықты талап етеді, көп фантазияны талап ететін болады. Потому что сіздер бұл нәрсенің бар екенін білесіздер, но көрмейсіздер. Көре алмайсыздар да, просто андай құрал жоқ болуы мүмкін оны көру үшін деген сияқты, мысалы жасуша деген нәрсені сен көзіңмен көріп қолмен ұстап жүрсің, бірақ оны көріп тұрған жоқсың да, андай ішінен. Тақырып күрделене бастайды. Өйткені біздің қараңыздаршы, мен мына жерде планды ашатын болсақ, біз мінекей жасушаның құрылысы және оның қызметтері деп тұрған кішкентай ғана жазу болса да, ол жерде бірнеше зат бар да, бірнеше тақырып жаңағы нелер бар, информация бар. Ұлпа тоже, микроскоп енді қысқа. Ұлпа мен микроскопты бір сабақта өтіп тастауға болады негізінде. Бірақ енді мынаны онда 2 сабақ болмаса 3 сабақ бөліп өтерміз. Потом мыналарды тоже көмірсуды өтіп қойдық біз, одан кейін әрі қарай нариоз биосинтезі, антиденелер, фермент пен субстрактың әрекеттесуі, осылай кете береміз. Дальше. Мына 16 тараудың бәрін біз декабрьде бітіруіміз керек қой, балалар, не болса да. Декабрьде бітіріп, қаңтар ұбт-ға сіздер дайын болып кіруіңдеріңіз керек. Так, жақсы балалар, бүгінгі тақырып жалпы түсінікті болды ма? Жартысы хотя бы. Жартысын ғана өттік қойынды. Сұрақтарыңыз бар ма? Жақсы балалар, онда видеоны көріп, міндетті түрде осыған дейінгі ақпаратты оқып, эндоплазмалық торға дейінгіні, сосын әрі қарай эндоплазмалық тордан әрі қарай біз келесі сабақта жалғастыратын боламыз. Сау болыңыздар, келесі сабақта жолыққанша. Только интерестеріңізді құртып алмаңыздар, Сау болыңыздар.